Павлодар ауданының тұрғындары ауылдағы ауыз судың сапасына жиі шағымданады. Әсіресе Чернорецк және Заря елді мекендерінде бұл мәселе өткір тұр. Билік басындағылар проблеманы келер жылы бүге шігесіне дейін толық зерттемек. 3000 халқы бар Заря ауылы орталық су жүйесіне 2 жыл бұрын қосылды, бірақ содан бері құбырдан шыққан ақау салдарынан тұрғындар жиі ауыз сусыз қалады. Су құбырының құрылысы кезінде бірқатар кемшіліктер анықталған. Су құбырын тарту кезінде техникалық судың мәселесі жобада қарастырылмай қалған. Өздеріңіз де байқаған шығарсыздар. Жол жиегінде үлкен көлшіктер болады. Енді жаз мезгілінде ол суды қайда жіберетінімізді ойластырамыз. Чернорецк ауылында да бұндай проблема бар. Ауыл тұрғындары судың сапасына бірнеше рет шағымданған. Аудан әкімі келесі жылы екінші құдық қазу арқылы мәселені шешеміз деп отыр. Бұл мақсатқа 89 миллион теңге бөлінбек. Мәселені екінші резервтік ұңғыманы бұрғылау арқылы шешетін боламыз. Чернорецк ауылындағы су құбыры 1966 жылы іске қосылды. 2012 жылы реконструкция жасаған кезде резервтегі ұңғымалар болған жоқ. Қазір суды тазалау бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сапасы нашар емес. Ал биыл халықты сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында Кемеңгер және Богдановка ауылдарына су құбыры тартылды. Бұл үшін қазынадан 1 миллиардтан астам қаржы бөлінген. Аяулым Рахымжанова, Ертіс ақпарат.